Латын әрпіне көшу кезінде қазақ тілінің заңдылығы өзгеріске ұшырауы мүмкін. Бүгін Алматы әкімдігінде өткен жиында ғалымдар осындай пікір айтты. Олар екі таңбадан тұратын әріптерді балаларға түсіндіру қиын болады деп есептейді. Әрі қос таңбалардан тұратын сөздерді қысқарту кезінде немесе буынға бөлу кезінде тіл заңдылығы бұзылуы ықтимал екендігін айтады. Сондықтан жаңа әріптерді толық зерттеп болған соң ғана қабылдау керек десті жиналғандар. Дауысты дыбыстардың екі әріптік таңбасынан тұратын сөздер, біріншіден олардың көлемі ұлғаяды. Екіншіден оларды тасымалдауға келгенде жаңағы диграфтың екеуінің қайсы қай жақта қалады. Біздің мысалы тасымалдық буындық ережемізге оның параметрі толық сәйкес келмейді.